Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев биылғы халыққа жолдаған жолдауында елімізде маңызды деген мәселелерді атап өтті. Оның ішінде экономика, бизнес, ғылым, білім, әлеуметтік салалар бойынша жалпы мемлекеттің даму бағытын айқындайтын түрлі сала қамтылды. Сонымен қатар осы жолдауда атом электр станциясын салу жөнінде 6 қазанда референдум өтетін күн де белгіленді. Президент жолдауда атап өткендей, Қазақстанда инфляция баяулап, былтырғыдан 2,5 есе төмендеді. Еліміздің халықаралық резерві 100 миллиард доллардан асты. Өңдеу өнеркәсібі тау-кен саласымен салыстырғанда жылдам өсіп жатыр. Қазақстан батыс пен шығыстың ортасында орналасқан қазба байлығы бар, басқа да мүмкіндіктері мол мемлекет. Осыны дұрыс пайдалану қажет. Алдағы жылдары даму бағытымызға орай түрлі заңдар қабылданып, салық кодексіне де өзгерістер енгізілмек. Биылғы жолдау өте маңызды мәселелерге тоқталып отыр. Ол жағын, мысалы, экология жағынан айтатын болсақ, және кіші және орта бизнесті дамыту қалай жолдарын табу керек. Салық кодексі, мысалы, президент айтты, 2024 жылда емес, 25-ші емес, енді ары қарай талқылауға болады. Қазақстандағы энергия тапшылығы алдағы 5 жылда 13 миллиард киловатт-сағаттан асады деп болжайды сарапшылар. Қазірдің өзінде елімізде электр энергиясының тапшылығы бар. Қазақстан өз электр энергиясының жетіспеушілігін импорт есебінен өтейді. Ел жетіспейтін көлемді көршілерден сатып алады. Ең жоғарғы тапшылық кезеңде 2,5 мың киловатт-сағатқа жетеді. Егер жағдай өзгермесе, елдің оңтүстік аймақтарында электр энергиясының жетіспеушілігі өсе түседі. Болашақта салынатын өндіріс орындарына да энергия қуаты қажет. Сондықтан АЭС-ті пайдалана отырған өзгелдердің тәжірибесін бізге де қолдану керек дейді мамандар. Біз қазір соны тапшылықты жою үшін Ресейден алып отырмыз. Ресейден салып отырсын. Бәлен бай миллиард теңге соған жұмсап отырмыз жылда-жылда. Ал мысалы енді тағы да айтатын болсақ, сарапшылардың айтуынша энергия енді жыл сайын 3% өсіп жатыр. Атом электростанциялар, ол 3+ деген поколение атом электростанциялар, олар 60 жылдан астам жұмыс істеуге қалды. Оның бәрін, мысалы, реактордың байланысты 100 жылға артыруға болады. Стратегиялық нысанды салу орны ретінде әртүрлі нұсқалар қарастырылып жатыр. Атап айтқанда, Абай облысында Курчатов қаласы және Алматы облысында үлкен ауылы. Біріншісі Ертістің, екіншісі Балқаш көлінің жағасында. Шынында да атом электр стансасының реакторларын салқындату үшін судың үлкен қоры қажет. Ғалымдардың пікірінше, станса құрылысы қажетті арзан электр энергиясын ғана емес, сонымен қатар іргелес салалардың да дамуына серпін береді. АЭС-тің құрылысы бойынша қоғамдық тыңдаулар да талқыланды. Бұл мәселе жөнінде нақты шешімді халық өзі 6 қазанда өтетін референдумда қабылдауы тиіс. Жаңабек Нар, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.